Браконьерлер балық тұрмақ бақа шайынан да пайда табуға кірісті. Қапшағайдағы Рубеж бекетінде тоқтатылған Nissan Largo көлігінде күдік туғызған бөшкілердің ішінен 700-ден астам тірі шайын табылды. Көліктен сондай-ақ шайын аулайтын құрал жабдықтар айғақ зат ретінде тәркіленді. Қаладағы мейрамханалардың дастархан мәздерінің қымбат тағамын саналатын бұл шайындардың қызыл кітапқа енген түрі болып шықса, күдіктілердің алар жазасы да қатал болады. Қазіргі таңда тергеу амалдары және сараптама жұмыстары жүріп жатыр. 17 мамыр 2015 жылы Алматы облысы табиғат қорғау прокуратурасымен және өкілетті органдармен бірлесе отырып, арнайы рейдтік шара өткізілді. Аталған шара бойынша сағат 9:00-де автокөлік тоқтатылған болатын. Аталған көліктің артқы жағында шаяндар анықталды. Шаяндардың осы сирек кездесетін анықтауын байланысты сот сараптамасына жіберілген болатын. Осы аталған шара арасында Қылмыстық кодексінің 330-бабымен қылмыстық жаза көрсетілген.